Бүгінгі тағырымыз баға статистикасы. Мұнда қарастырылатын сұрақтарымыз біріншіден баға статистикасының көрсеткіштер жүйесі және міндеттері, екіншіден тұтыну бағасының индексі, тұтыну бағасы индекстерінің жүйелері және есептеу тәртібі. Және үшінші сұрақ өндірушілердің баға индексі, яғни баға индексінің жүйесі мен есептеу тәртібі. Жалпы баға дегеніміз тауар құнының ақшалай көрінісі, ал тариф – қызмет көрсету құнының ақшалай көрінісі. Бағаны қалыптастырудың негізін өнімді өндіруге және өткізуге кеткен шығындар туралы мәліметтер, сондай-ақ экономикалық циклды іске асыруға арналған кәсіпорынның табысы мен пайдасы құрайды. Баға статистикасы – бұл экономикалық статистикасының бір саласы болып табылады. Баға статистикасының көрсеткіштері нарықтық экономиканың жай күйін, баға өзгеруінің халықтың тұрмыс деңгейі мен белсенділігіне әсерін бағалауға мүмкіндік береді. Тауар мен қызмет көрсету бағасын статистикалық зерттеудің міндеттері. Ол тауар мен қызмет көрсету бағасына статистикалық бақылауды ұйымдастыру, тауар мен қызмет көрсету бағасын тіркеу, баға туралы ақпарат жинау, оны республика аумағында жариялау, бағаның инфляциялық үдерістердің құрамын, құрылымын және динамикасын талдау, ішкі және ұлттық экономикада тауар мен қызмет көрсетуді және экспорт пен импортты бағалауда бағаны пайдалану. Сонымен қатар аймақтық және республикалық деңгейдегі орташа бөлшек сауда бағасын және индексін есептеу, бөлшек сауда бағасының динамикасы мен деңгейіне әсер ететін факторларды статистикалық зерттеу, тұтынушының орташа бағасын және тұтынушы бағасының индексін өмір деңгейінің өлшемі ретінде есептеу, тауарлар мен қызмет көрсетуге қойылатын бағаларды халықаралық аймақтық деңгейде салыстыру болып табылады. Статистикалық органдардың экономикалық есептеулерінде және аналитикалық жұмыстарында барлық институционалды бірлік, экономика секторлары арасындағы операция нарығының келісім жасау сәтінде жүретін ағымдағы нарықтық баға қолданылады. Ағымдағы нарықтық бағалар, яғни ол осы ағымдағы нарықтық бағалардың көмегімен өндірілген, пайдаланылған және өткізілген өнімнің жалпы мөлшері анықталады. Экономиканың секторлары мен салалары шегіндегі оның құрылымы есептеледі. Ағымдағы нарықтық бағаларға мынала жатады, яғни факторлық құн дейміз, немесе факторлық баға, негізгі баға, өндірушінің бағасы, сатып алушының бағасы, ФОП және СИФ бағалары жатады. Әр ағымдағы нарықтық бағаның ұғымы неде және оның құрамы қандай? Есеп берулер мен шоттардағы операцияларды тіркейтін бағаларға факторлық баға жатады біріншіден. Факторлық баға дегеніміз бұл тауар мен қызмет бірлігі үшін алатын өндірушінің бағасы. Факторлық баға аралық тұтынуға негіз капиталды тұтыну жалпы пайданы қосқанға тең болады. Келесі ол негізгі баға. Негізгі баға ол өнімдерге төленетін салықты қоспағанда, бірақ өнімдерге субсидия, жәрдем ақшаны қосқанда тауар мен қызмет бірлігі үшін алынатын өндірушінің бағасы. Өндірушінің бағасы бұл қосымша құн салығы және импорт салығынан бөлек өнімдерге төленетін салықтарды қосқанда және өнімдерге субсидияны қоспағанда тауар мен қызмет бірлігі үшін алынатын өндірушінің бағасы. Негізгі баға мен өндіруші бағаның арасында мынадай өзара байланыстар бар. Яғни өндіруші бағасы бұл негізгі баға плюс өнімдерге таза салық, яғни ККС пен импорт салығынан бөлек. Негізгі баға плюс өнімдерге салық және ол ККС пен импорт салығынан бөлек минус өнімдерге субсидияны шегергенге тең. Негізгі баға өндіруші бағасына өнімдерге таза салықты қосқанға тең. Яғни өндіруші баға минус өнімдерге салық, бұның ішінде ККС және импорт салығынан бөлек және қосылған өнімдерге субсидия.
Тұтынушының нарықтық бағасы дегеніміз, бұл өнімдерге және импортқа төленетін барлық таза салықтарды қосқанда сатып алушының тауар немесе қызмет үшін төлейтін бағасы болып саналады. Есептеулерде тауарлар мен қызмет шығындары негізгі және өндірушінің бағасында бағаланады. Сондықтан да келесі түзетулер жасалынады. Яғни берілгендерді сәйкес немесе салыстырмалы түрге келтіру үшін шығарылымды бір бағада қайта есептеуді іске асырады. ФОП және СИФ бағалары, бұл яғни кедендік статистика, тауарлар экспортын ФОП бағасымен, яғни экспорттаушы елдің порты, ал тауарлар импортын СИФ бағасымен, яғни импорттаушы елдің порты есептейді. ФОП ағылшынның яғни ФОП сөзінен шығады, яғни бортта боссың деген сөзді білдіреді. ФОП бағасына мына компоненттер кіреді негізінен. Біріншіден, өндіруші бағасымен есептелген тауардың бір бірлігінің құны, экспортер елдің шекарасын кесіп өткен кезеңдегі тауарлармен байланысты барлық қызметтер құны, мысалы, тауарды жеткізу, сақтандыру, сақтау, кейінгі тасымалдау үшін тауарды тиеу, және төменгі экспорттық баж салығымен алынған салықтық жеңілдіктердің айырмасы жатады. Ал сифте бұл, яғни ағылшының сиф сөзінен шығады, яғни бұл құн сақтандыру, фрак тасымалдау деген сөзді білдіреді. Яғни сиф бағасы тауар бірлігінің құнын және жеткізілетін орынға дейінгі тауарды тасымалдау, сақтандырумен байланысты барлық қызметтер құнын қамтиды. Яғни сиф пен фоп бағаларының өзінің негізгі айырмашылықтары бар. Яғни сиф бағасы мен фоп бағасының арасындағы айырмашылық бұл тауарды экспорттаушы ел шекарасынан импорттаушы ел шекарасын кесіп өткенге дейінгі сақтандыру, тасымалдау және тағы басқа қызметтер құнының сомасын құрайды. Ақпарат көзі болып, ел шекарасын кесіп өтетін тауарларды кедендік тіркеу кезінде декларант толтыратын кедендік жүк декларациясы табылады. Яғни тауарлардың экспорты мен импортын есепке алу, кедендік жүк декларациясына қойылған тауарды шығаруға кедендік орган рұқсат берген күн бойынша жүргізіледі.